Сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай? Енді мен бүгін қаймақтардан май шығарамын. Соны сіздермен бөлісейін деп тұрмын. Лайк басып, комментарий жазып, бөлісіп отырыңыздар сіздерде. Мен бұны осылай мына бөліп-бөліп мына жиенге не қылған сол майларды мен осылай салып қалай қаймақ жасайтынды көрсететін боламын. Міне бұлардың барлығы мен бір күнде шыққан жоқ. Бұлар бір-екі күн тұрып, морозильникке салып алдым, қатырып. Одан кейін қайтадан шығарып холодильникке салдым. Сөйтіп 2-3 күн өтті бұдан. Осылай мен уже дайын почти. Қазір бір-екі неден кейін май шығады. Бірден свежий қаймақтан май шыға бермейді. Соны біліп алыңыздар. 1-2 күн тұру керек. Қараңыздар. Енді салып болғаннан кейін түсіремін қазір. Салып алайын аларды. Не қараңыздар. Мына жерде енді бұл жерде 2 литр, 3,5 жартысы мынаның. Бұл да 2 литр ғой, 4 литр. Мынау жарты 4,5 литр қаймақтан қанша май шығатын қазір көрсетемін сіздерге, көретін боласыздар. Қазақ контентін қолдап отырыңыздар. Қазақша таза қолдың өнімдерін көрсетіп отырмын мен сіздерге. Қолдап жазылып кетіңіздер. Мен енді қолмен істеймін бұны деген сатпаймын. Өзім сізге жеуге жазықсы. Соған сүт бар кезде осылай қолмен жасап жинап қоямын. Енді қазір жаздың күндер желінбейді ғой бұлар. Қыстың күніне қыста жақсы желінетін. Жейміз, сыйлаймыз туысқандарға. Солай. Міне осындай мен мынауым деген маймен жасап мұжылып қалған. Осылай жасаймын. Енді кішкене шашырау да мүмкін, енді көбірек болып кетті ішінде. Міне қараңыздар. Осылай айналдырып отырамын. Бір 10-15 минут. Содан кейін май шығады. Ол майды қалай жасайтынын сіздерге көрсететін боламын. Міне қараңыздар, осылай осымен айналдырып, май болды. Мына ішінен сулар шығып, май бөлінді. Енді мынаны тоқтатып, енді қалғанын мен қолмен бұлғаймын. Енді қолмен болмаса да өздеріңізге байланысты перчатка істесеңіз де болады. Мен бірақ қолмен жасай беремін. Осылай. Май болды уже. Осылай бір-екі қыс жібересіздер. Бір 10-15 минут қана ғой арасы. Мына ненің арасы жаңағы қаймақпен мынамен жасаудың бір 10-15 минутта осындай майға айналады. Енді ол жақсы тұрған қаймақ болса. Енді свежийден үйтіп бірден шықпайды. Көп айналдыру керек, бірақ мен свежиймен жасап көрмедім. Осылай біраз тұрғызып, 1-2 күннен кейін жасаймын. Осылай мұжи берсеңіздер, уже ары қарай майы бөлініп шығады. Сосын айта кететін, мен қазір майды алып алғаннан кейін ішінің суы шығады, суы қалады. Майдың сары суы қалады ішінде. Содан да басқа өнім жасауға болады. Оны да мен сіздермен бөлісетін боламын. Ешқандай заяға тастамайсыздар ғой ештеңені. Одан да жейтін жақсы ірімшік шығады. Көрсететін боламын.
қолдап қойыңыздар. Енді мынау 5 литр майдан қанша май шығатын, 5 литр қаймақтан қанша май шығатын мен сіздерге өлшеп көрсететін боламын. Арнадан алыстамаңыздар. Не, май, қараңыздар. Мынандай май шықты. Енді болмайды осылай. Сығып. Өткендегі жасаған майым сұйық болған еді. Кеше. Мен осылай жасаймын да, сосын мұздай сумен жуып аламын. Жақсылап бір-екі рет жуып, тұз қосқыларыңыз келсе, тұз қоссаңыздар болады. Осы жуып атқан кезде тұзбен сумен жуып жіберсеңіздер, майдан тұзды дәм шығып тұрады. Не қараңыздар, қазір көрсетем. Содан кейін айта кететін, ішіндегі суын көріп тұрсыздар ғой. Осы суынан әдемі не шығады, ірімшік шығады. Осы не қараңыздар. Оны да сіздерге көрсететін боламын, қалай жасалатын бөлісетін боламын. Қолдап кетіңіздер, қазақ елім, халқым. Табиғи өнімге не жетсін? Қолдың табиғи өнімі. Осылай күндегі менің хоббиім осы. Күнде жасап, жаймен асықпай, әртүрлі жейтін нелерді жасап шығарам. Ірімшік, бал, құрт. Бәрін жасап, мен сіздермен бөлісетін боламын. Мен осыларды қазір жуып, жақсылап, кішкене тұз салып, тұздап, өлшеп, жаңа 5 килограмм, 5 литр қаймақтан қанша май шыққанын сіздерге көрсететін боламын. Не мына ішіне қарап жіберіңіздер, осындай су қалады. Осы судан әдемі жейтін өнім шығады. Шаймен ішетін. Ешқайсысын зая қылып тастамаймыз. Осылай. Енді мына ыдыстың кішкентай мұздай жағына қойып, ыдыстың кішкентай болып қалды. Жуып аламыз. Таза су шыққанша осылай жуамыз. Ішіндегі сонда жақсылап жуып алсаңыздар, ашмайтын болады. Ашып, көгеріп кетпейтін болады да майларыңыз. Сақтауға да жақсы. Неме, осылай жуамын не. Ағып тұрған судың астына. Қараңыздар, су тап-таза болды. Міне қараңыздар. Су таза болды. Мен тұз қоспаймын, себебі менің балаларым тұзбен қосқанды жемейді. Мен осылай құр өзім тазалап жуып, өлшеп салып қоямын.
Ал енді мен мынандай пакеттерді үйден жинап алдым. Рулон алып қойсаңыздар да болады. Мен осылай жинап аламын да, енді осылардың бәрін ішіне бөлемін. Бір жарты килодан салып өлшеп қоятын боламын. Қыста енді бұл майдан тамақ істесеңіздер де болады. Бұл маймен. Тамақты көбіне мен мынандай іш маймен істеймін көбіне. Кішкене андай май қосып. Осылай суын сығып аламыз да, ыдыстарға салып, бірде қылып бөліп, сөйтіп өлшеп, қанша болғанын білеміз қазір. Сіздер құр отырмай лайк басып, подписка жасап, жазылып кетіңіздер, мені жоғалтып алмау үшін. Мен себебі мына майдың суынан қандай өнім шығатынын көрсететін боламын. Міне енді бәрін бөліп салдым. Енді осыны өлшеп 60 грамм дейді мынау. 60 грамм. Şimdi bunu bölüp kilogramdan vereceğiz. Қараңыздар, бағанағы 5 литр сүттен, қаймақтан 280 грамм май шықты. Міне осылай жасаймын да. Осылай қоя беремін. Морозилькеге салып тастаймын. Қыстың күні жейді балалар бұйыртса. Міне, қараңыздар, осылай жасап морозилькеге салып қоямын. Сонымен тұра береді. Ұнаса лайк басыңыздар. Кездескенше.